Майнкрафт, бірақ мен тек қана бір блокта өмір сүретін боламын. Иә, достар, видеоны дұрыс түсіндіңдер. Мен тек қана бір блокта өмір сүретін боламын. Айтпақшы, амандаспаппын ғой. Хей, бәріңе ассалаумағалейкум, достар. Сіздермен бірге мен Рауан Сет. Достар, мен бүгін сіздермен бірге бір блокты ойнайтын боламын. Достар, өте қызықты болады деген ойдамын. Егер видео ұнаса, смело лайктарын басыңдар, арнаға тіркеліңдер, төмендегі подписаться деген кнопканы шырғылайық. Және достар, тамақ шайыңызды әкеліп алыңыздар, ішіп отырғандарға ас болсын. Ал мен видеоны бастаймын. Иә, достар, мен бір білеттім, осы бір блокты сындыра берсең, ары қарай блоктар түсе береді. Иә, ендеше біз қазір жер блокты сындырып бастаймыз. Міне, қайтадан пайда болады. Өте керемет деген ойдамын. Сіз видеоны ұнаса, смело лайктарын басып отырыңдар. Түсіп кеткен ғой, ё-моё. Қазір, достар, мен сізді сохранить инвентарь қойып қояйыншы, әйтпесе құлап кетсем қазір жаман болады. Мінекей, достар, біздер қазір мынаны сындыра береміз, сындыра береміз. Опа, о май гад, мынау мықты, достар. Мына қойып так. Қауын сындырамыз, опа. Құлап кетті, бәсе, біліп едім, өмір өсіп құлайды деп жүреді осылай ше. Қалай тұрайыншы онда? Әне, алып үлгердім. А, ұқтым, былай қарай. Құлайтын екі жақтың ортасында тұрсаң, типа, алып үлгересің да? Почти, әне. Бірақ мынаны ұқпадым, бірақ не түсіріп жатыр? Чё за? Қалайдан қалай құлап кеттім? Түсінбей қалдым ғой, достар. Е, достар, біздер қазір мінекей, біздер вешка жасап аламыз өзімізге, міне. Неменеге айналдырып тастаймыз. Верстакты былай қойып қоямыз. Так. Мына жерге тек қалқаны істеп аламыз. Так, ендеше қазып басып жіберейік қайтадан. Мына бұл жынды өзімен өзі құлата саламыз. Мына біреуге келгенде өзі құлата салады екен бұл. Не деген қиын мынау, ше? Жер көп түседі екен, достар. Так, бір алармыз. Так, ағаш тағы да так, кирка бірдеңелер жасап аламын. Смело. Бір мына жерді үлкейтіп бастай берейін. Ақырындап, міне былай. Былай так тұрсаңыздар, мынандай блок қайдан жасайды? А, жоқ, былай жасайды ше. А, бәсе, біліп қойғаным жақсы болыпты. Былай қойып қоя салдым. Енді біздер так, достар, бүйтеміз. Былай и болды. Міне қазір енді біздер қатырамыз. Қазір жерді былай қолмен сындыра берейік. Құлап кетпесе болады. Құлағанша мен үлгеріп жүрген ғой, достар. Әне, құлап кетпесе, қаза береміз. Қаза береміз, қаза береміз. Өте керемет видео болайын деп тұр, достар, өте қызықты болайын деп тұр. Видеоны смело лайктан басыңдар, арнаға тіркеліңдер. Асқалақ. Так, түсті, ура, енді қолмен қазамыз. Бізде бүкіл нем қолымыз керек, достар, мұнда, себебі біздерде қазір өте қиын. Ағаш жетпей жатыр себебі. Ойбай, өмір осы ғой, қараңдаршы. Керек жоқтар бүкіл құлайды да, керек емес заттар бүкіл толып кетеді, мынаны қараңдар, мынаны қараңдар. Мә, бір өмір осы ғой, еба. Қанша жасай алады дейді бұл? Былай істейміз. Бұны былай қойшы. Так, былай істейміз. Аха, а, бәсе, мен енді көп болды. Молодец. Так, бұны былай қойып баса береміз. Үлкейтіп қоя салайын енді, так. Енді просто біздер мынамен өстіп үлкейте береміз, үйімізді саламыз осы жерге. Өте керемет болады, бірақ достар, бізде оттар көп шығады ғой деймін, осы қиын болады. Енді қазір біздер міне ағаш, әйтеуір түскен жоқ әйтеуір. Мынандайлар керек тіпті маған, осындайлар да керек болды. Так. Саламатсыз ба, тауық? Әлде ассалаумағалейкум сөз ба? Жүре беріңіз осы жерде, мен бір күн қарным ашқанда сізді өлтіремін. Сізді біраз сойып алып, андай бітті етіңіз шайнап көргім келіп тұр да. Так. Так, сындыршы. Аха, үлгереді екен, типа, анау құламайды да, типа. Өте қызықты болып жатыр, еба. Смело лайктан басыңдар, арнаға тіркеліңдер. Міне подписаться деген кнопканы басып кетейік. Мә, бір. Әйде, қашан құлайды деп үлгеремін, еба, достар. Олай түсіп кетті ма? Мен алып үлгерем. Секіріп қалдым емес пе? Еба. Так, енді біз не істейміз? Так, былай үлкейтіп бастай берейік енді ақырындап, былай, былай, былай. Ол жер блок бар айтпақшы, иә? Осылай үлкейтеміз. Қазір өзімізге көптеген инструменттер жасап аламыз. Тек тас түспей жатқаны болмаса бәрі жақсы. Ох. Бір блокта қалып едім, көп блок етіп жасап тағасың ғой уже. Көрдіңіздер ме? Уақыт қалай тез өтеді, қай жерге алып жатырмын? А, ұқтым, ұқтым, кетіп қалайын. Мұз берді. Чё там мұз берді? Лед дейді. Ұққан сияқтымын достар, прикиньте. Қазір бізге көптеген жер блок керек. Керек ладно. А, мынандай блоктардан істей салуға болады негізі. Қазір бізге өртенбейтін блок керек. А, міне осындайларға міне керек қой. Міне тек түсіп кетпеші, өтінемін, түсіп кетпеші. Үлгердім бе екен? Үлгердім ба? Үлгердім, бәсе. Енді тас түсіп бастап жатыр. А, ұқтым, мынаны қараңдар, тас түсіп бастап жатыр енді. Ал енді ағаш түсті. Сіздер көрдіңіздер ме, рандомный заттар түседі. Мә, жаңа бедрок түскеннен кейін кететін жақсы болды ғой, енді былай түссе. Қаспай әйтсе, қазір білмей қаламын. Болды. Енді біздер қайтатын едік. А, міне. Мына жер тез тастаймыз. Қайтып қойсам болады ма? Астында да секіріп кетіп барып қоя аламын ба? Жоқ, қой. Мүмкін емес. Онда ұққаным бойынша бүйтеміз достар. Бүйтейік, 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 бүйтейік. И сындырамыз. Йо, мінекей достар. Енді, а, су міне көмектесіп қалып тұр бізге, короче. Ой, басқа жерге қойып тастадым. Басқа жерге қойып тастадым. Қай жерге қойып тастадым мен өзі? Ей, бір. Қуады екен ғой менде. Ал, ана жерге қой, давай, давай. Ол жерге емес, ана жерге қой, давай, давай, қоя саламыз. Мә саған, ура! Ана, былай тоқтап тұрсай, сындыра саламыз. Міне достар, басым істей кеткен ғой аяқ астынан, не бар. Керемет. Мен олақтан басқаларын алдырып келдім. Міне жай су кетіп бара жатыр, көріп тұрсыздар ма? Қараңыздар, көріп үлгермейсіздер, давай. Опа, әне, әне. А, былай көріп тұрсаңшы. Әне, ойбай! Уауч! Түспе, түспе, түспе. Өтінемін, құлап кетпе. Өй, су, су, су қойсайшы, брат. Мен ұстап кетпей часын едім. О, мен сені. Болмайды, достар, болмайды. Мә, мынау қиын екен, сөйлеп бас. Қарным ашпайды ғой деймін, иә, случайно. Қауын, досым, досым. Қарным ашқанда сендер неге жей салмаймын мен? Так. О, чошқа, салам алейкум бар, жүре беріңдер, малдар көп ет қанатты маған. Нақты қорашты маған. Так, оба. Так, ха, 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 ойбай, тоқта, мынаны былай қоя салайын, деп. А, жоқ, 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 мынау былай екен ғой, былай. Мынау былай да, типа. Аха, бәсе, білмедім. Енді бізде 9 не барын білесіздер, короче. Так. Қалай қойсам, бірақ былай ғана қоршағанға жетеді да? Или былай бірақ қоршағанға жетеді. Почти солай, короче. Мүмкін бүйтерміз. Так. Мына блокты мына жақтан жауып тастайық, типа. Былай так көрсетейін. Осылай. Мына жерде былай істеп, былай былай істеп қоямыз. И бізде, а, ұқтым, мынаны қараңдар. И бізде мына жерге қора жасап бастаймыз. Мына жерге енді малдарымды кіргізуім керек қой. А, кірді. Шошқа өзі кірді. Тауық келе ғой. Менде семена бар, келе ғой. Шық, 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 келе ғой, келе ғой. Келе ғой, келе ғой, келе ғой. Былай қарай келе ғой, келе ғой. Ай, молодец. Мә, жейсің мені, мә. Сен жемейсің ба не? А, шошқа айтпақшы, сәбіз де бір. Мә, сен аяқ асты бас істеп кеткен ғой тоқтап. Мә, мынаны не істеймін мен? А, ұқтым. Не кейдесі? Өстіп тастаймыз ғой, короче. Мына сындырып аламыз. Мына генераторды басқа жерге қоямын ғой деймін осы біреуді. Так, әйтеуір қоран жасадым. Так, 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 так. Тағы да малдар көп келетін болса, онда мен сөйтуіме тура келеді. Мына жерді сындырып тастаймыз. Ағаштар түсе бастады ендігі. Жер түсе бастады. Мынаны қайтсам болады енді? А, мынаны қоран үлкейте салмадым ба? Мә, мыналарды не істеуім керек болады ғой, так. Да, былай істей тұрайын. Ай, бітіп қалған қызыл, еба. Енді бізде не істеуші едік? Мынаны сындырамыз. Так, и ана жерге қоямыз. Мына мына жерге қойсақ, тоқта, мына мына қойып, ана жер босқа қалды ғой, бос жақ. Так. Ойлап қалыңыз. Так. Е, бәсе. Тек түсі басқаша болады да, ұқтым, ұқтым, ұқтым. Мә, достар, бас істей кетеді ғой осындайда, мәссаған. Былай, былай, былай қойып тұрмын ба, ше? Е, несіне қиналып былай қойып жүрмін онда мен? Так, көппесіне қойған жоқпын. Так. Сындыра береміз, сындыра береміз, и сындыра береміз. Былай. Былай. Еп, так, әлі олай емес. Так, бүйте салайын енді ше. Так. Ой, мына тауық жұмыртқа беріпті ғой. Былай қарай кетіңдерші, былай қарай. Так, бар, бар, бар. Былай қарай кетіңдер, былай тұрыңдар, былай тұрыңдар. Кетсеңдерші, былай қарай, мына тауықтар бір аяққа. Ей, бірінші мені жақсы көреді. Бірінші мені жақсы көреді. Келе ғой, келе ғой. Осылай қарай, жүр, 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 қозғалма, қозғалма. Бұрышқа тығылып қала берсін деп келесің. Так. Хоба. Енді оңай мінеді. Так, бүйтіп сындырамыз, қоя үлгереміз. Сындырамыз, қойып үлгереміз. Атепе. Қойып үлгереміз. Уф. Официант, көмектесіңіз беріңіз. Мына былай қойсам. Уф, үлгердім, ер атып. Қайсам, біраз құлап кетті. Так, так, так. Так, міне, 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 міне. Мә, ойбай. Қалай шықтым? Қойсам. Кете, шықпа, шықпа, шықпа. Үлгердім, еба, мына жақтан былай алсамыз. Еба. Тоқта, идея болып. Так, мыналар енді жүре берсін осылай. Жақсы. Еба, достар, өте қызық болып жатыр ғой, достар. Мына балдарды қамау кәдімгідей. Еба. Мә, мына жақтан балтаны да күшіп өтіп жатыр. Қарап тұрсаңыздар. Міне, міне, қарап тұрсыздар ма? Міне, стрелкамен көрсетіп тұрмын ғой. Е, так, достар. Ендеше қазір бұл видео өте қызықты болып бастап жатыр. Мә, достар, біздер қазір уақыт бітіп бара жатыр. Так, короче, достар, біз бұны кейінге қалдырайық, достар. Егер видео ұнаса, смело лайктан басып, арнаға тіркеліңдер. Бұл видеоның жалғасын шығарамын міндетті түрде. Әдемі бұл өте керемет екен. Бұйырса скайблокты да бастаймыз, достар. Егер видео ұнаса, смело лайктан басып, арнаға тіркеліңдер. Тамақ ішіп болғандарға ас болсын. Ендеше қош сау болыңыздар.